Ел ішіндегі маңызды жаңалықтардан бастайық. Теміртаулықтар үйдің ішінде де аяздан тоңып отыр. Жылу электр орталығында апаттық жағдайлар жиі болады. Жылытқыш құралдарын қосуға электр энергиясының да бағасы шарықтап кеткен. Ал тұрғындардың арасында тұмау дертіне шалдыққандар көбейіп кеткен. Қыстың ортасында аяз бен боранның өршіген кезінде де металлургтер қаласындағы үйлерде термометр 16 градусын артық жылылықты көрсетпейді. Мария Колесникованың екі баласы бар. Қарағандыдан 2 жыл бұрын көшіп келген. Бұрындары терезені ашып, бөлмені желдетіп алуға да болатын. Қазір дәліз бен пәтердің жылылығы бірдей. 1,5 жасар Матвей электрлік жылытқыштың жанында ойнауға ғана мәжбүр. Ал 14 жастағы Анастасия сабағын көрпе жамылып отырып оқиды. Мария электр энергиясын жазда 1000 теңгеден төмен төлейтін. Бүгінде төлем ақысы 3000 теңгеден асып кеткен. Приходится с обогревателем ходить по всей квартире. Қай бөлмеде жүрсек, үнемі сол бөлмеге жылыту құралын қосып отыруға мәжбүр боламыз. Ас бөлмеде немесе залда жататын бөлмеде болсақ та, сонда электр жылытқышын қосып қоямыз. Баланы шомылдырғанда тағы қосамыз. Сөйтіп жылыту құралын әр бөлмеге қосып жүреміз. Гүлнар Ақшолақова Теміртауда тұрып келе жатқанына 10 жыл болған. Қызы 2-ші, ұлы 5-ші сыныпта оқиды. Үйде жылы киініп жүреді. Барлық бөлмені жылыту мүмкін болмағандықтан бүкіл отбасы күні бойы бір бөлмеде отырады. Гүлнар кешке де үй суық болғандықтан электр жылытқышын қосып балаларымен бірге ұйықтайды. Гүлнар өзі жұмыс істемегендіктен үнемі электр жылытқышын қосып отыруға жағдайы да көтермейді. Мен балдарым все время болеют. Екеуі де учетта хронический тонзиллит, ангина, білесіз ғой, аяқтан да бәрін жылы ішу керек, қымбат дәрін ала алмаймын, ондай ақшам жоқ. Ең арзан дәрі аламын, ең арзан. Доғдырға бармаймыз, балда тап барамын, мен өзім бармаймын, өзім самолечение дейді ғой. Кішкентай бір қымбат емес арзан дәрілерді алып аламын да, соны ішемін де жүре беремін мен. Бәрін керемет барып, маған ойбай, мен емде, оны емде олар жазып береді қымбат қымбат дәрі, оларға не, оны мен бәрін ала алмаймын. Теміртаудағы жылудың жағдайы облыстық әкімдікте де көтерілген. Төтенше жағдайлар департаментінің басшысы 2-ші жылу электр орталығында биыл бірнеше рет апат болғанда тілге тиек етті. Отопительный сезон 16-17 года начат с 1 октября. 2016-2017 жылдардағы жылу маусымында қазанның бірінен бастап бақылауда болып келеді. Теміртаудағы 2-ші жылу электр орталығының апаттық жағдайы бойынша 12 рет хабар келді. Тұрғындардың айтуынша пәтерлерде шамалы жылу берілген, алайда бұл жылудың қаншалықты сақталатыны белгісіз. Біздің арнамыз Теміртаудағы жылу мәселесін алдағы уақытта да бақылауда ұстайтын болады. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбек, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы.